Сот іс қарады. Адами қасиетін, ар-ұятын ұмытып, бәрінен жұрдай болып, қылмысқа барғандар құрықталды. Бір кездері асын ішкен үйдің дастарханын тілеуге келгендерге қатысты сот үкімі шықты. Жетігөл ауылына қонақ боп келгендер сол отбасының бақуатты тұратынын бағамдайды. Мұны қаперіне іліп, арам ойларын жоспарлап, араға ай салып, осы үйге қайта келіп, қарумен қорқытып, 27 мың доллардан астам қаржыны, сондай-ақ 300 мың теңгені қолды етеді. Алайда олар алысқа кете алмады, құқық қорғау органдарымен құрықталып, істері сотқа жетті. Сот алушылар Шахаев пен Манатовтар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабының 4-ші бөлігінің 2-ші тармағымен, яғни адамдар тобының алдын ала сөз байласу бойынша қарақшылық шабуыл жасаған үшін кінәлі деп танылып, 11 жылға бас бостандығынан айыруға жазасы тағайындалды. Сонымен қатар аталған сотталушылар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296-шы бабының 4-ші бөлігімен кінәлі деп танылды, яғни аса ірі мөлшерде есірткі құралын сақтаған үшін. Бұл баппен де өз қылмысқа бойынша дәлелін тауып 4 жыл жазасы тағайындалып 4 жылға бас бостандығынан айыруға және түпкілікті сотталушыларға сіңіру арқылы 11 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды.